Бақытты болу үшін 5 кеңес. Біріншісі: өзіңіз жақсы көретін, таза қуаныш пен шаттығын әкелетін істермен айналысыңыз. Ол энергия, өмір сүруге мотивация және қуатты ресурс береді. Екінші: қандай жағдай болмасын, армандарыңызға жетіңіз. Армандар – бұл біздің шамшырақтарымыз, біздің бағдарымыз және шабытымыз. Үшінші: егер сіз өзіңізге қамқорлық жасамасаңыз, өзіңізге назар аудармасаңыз, онда сіз өзіңізді бағалауды тоқтатасыз. Өзіңізге қамқорлық жасау арқылы сіз өз құндылығыңызды арттырып, толтырасыз. Төртінші: сізді қызықтыратын адамдармен сөйлесіңіз. Айналаңызды қара аспанды төндірер жылаушылармен, демотиваторлармен қоршамаңыз. Олар сіздің энергия деңгейіңізді төмендетеді, уақытыңызды ұрлайды және жақсы эмоцияларыңызды жояды. Бесінші: сізді төмен сүйрейтіндермен жақын араласпаңыз. Өткен күнге оралмай, өміріңізді жақсартатындай жаңа парақшаны ашыңыз. Қандай қиындық болмасын, бойыңыздағы сенімділікті жоғалтпаңыз.